Қайырлы күн баршаңызға. Бүгінгі жағдайында осындай өте әдемі, жұп-жұмсақ, дәмді болып шығатын печеньенің жасыл жолын көрсететін боламын. Видеоның соңына дейін қарап, менімен бірге болыңыздар. Ең алдымен құрғақ ыдысымызға еліктен өткізілген 500 грамм ұн, 180 грамм маразинкте тұрған сары майымызды салып, жақсылап екеуін араластырып аламын. Осындай маса дайын болды. Енді осы масаның үстіне 50 грамм шекерімізді салып, жақсылап араластырып алатын боламын. Жақсылап араластырып болғаннан кейін бір дана жұмыртқа шым-шым тұзымызды салып алдым. Және де айранымызға 200 мл айранымызға жарты шай қасық сода салып араластырып аламын. Сода салғаннан кейін өзінің көлемі ұлғаяды. Осы айранымызды құйып, қамыр илеп алатын боламын. Бұдан артық ұн қосудың қажеті жоқ. Мен 500 грамм ұн өлшеп алдым, сол ұнды ғана пайдаландым. Одан артық, одан көп ұн қажеті жоқ. Өзі жұмсақ қамыр болып шығады. Дайын болған қамырымызды пакетке салып, 25-30 минутқа морозилкаға салып қоятын боламын. Ол арақта жаңғақтарымды дайындап аламын салмасын. Осындай жаңғағымызды измельчатель блендердің көмегімен майдалап аламын. 200 грамм жаңғақты үстіне 180 грамм шекерімізді салып, екеуін жақсылап араластырып алатын боламын. Енді осының үстіне жұмыртқаның ағын саламын бір дана. Сарысын бетіне жаққанға алып қалатын боламын. Салмамыз дайын болды. Енді жаңа қамырымызды тоңазытқыштан алып, екіге бөліп, ұн себе отырып, жайып алатын боламын. Төрт бұрышты етіп, жайып алатын боламын. Жұқалығы осы видеодағыдай осындай болып шықты. Енді осының арасына жаңа дайын болған салмамызды салып, барлық жеріне жағып шығамын. Жартысын екінші қамырға алып қалатын боламын. Енді осыны орап аламын рулет құсатып. Әргім өзінің қалауы бойынша әртүрлі пішінде кесіп алсаңыздар болады. Және де ирелі қылып кесетін насадкілеріңіз болса, өте әдем болып шығады шеті, сондай менде кессеңіздер. Мен пішінін өзеріңіз қалауыңыз бойынша кесіп аласыздар. Енді осыны противендерге орналастырып аламын. Екінші қамырымызды да дәл осылайынан жасап алатын боламын. Пешімізді де алдын ала 180 градуста қыздырып аламын. Қызып тұрған пеште салып пісіріп алатын боламын. 25-30 минут аралығында пештеріңіздің қызғанына қарай қызарғанша пісіріп аламын. Барлығын осылайынан орналастырып, енді жаңағы жұмыртқаның сарысын жағып шығатын боламын. Печеньеларымыз дайын болды. Міндетті түрде сіздер де осылайынан жасап көріңіздер. Жұп-жұмсақ, әрі дәмді болып шығады. Видео ұнаған болса, міндетті түрде лайк басып, қолдап кетіңіздер. Және де менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, міндетті түрде тіркеліп, комментарий қалдырып, қолдап жіберіңіздер.